түсінбей кетің ғой, көп сот болып кеткен сияқты болып кетті ғой. Өте көп сот болып кетті ғой. Неге не сот болып кетті? Анау алдыңғы бір сөйлескенімде адвокатымызға бірағы неге байланысты, анау бір көкдомбалға қатысты іс қозғалғаннан кейін жұтөбе бірлесені тыңдасам тағы бес қылмыстық іс бар деп айтып жаттың, соны ұқпай қалдым ғой. Бұл не атажұрттың алты азаматы ішінде бір қызымыз бар, Гүлжан бар. Алтау өткен суреттеріңізді көрдім. Алтауымыздың үстінен Ербол Дәулетбек арыз жазыпты. Бұлар біздің жұмысымызға кедергі келтірді, бұлар заңсыз. Біз тіркелген заңдымыз, бұлар заңсыз, бізге жұмыс істетпей тұр ақ көк. Сөйтіп алтауымыздың үстімізден әкімшілік іс қозғалды. Бұл бір. Негізінде осы сәуір айында ма, наурыз аяғының аяғында карантин енді басталған кезде ауылда жатсам, шапқылап отырып есіктің полициясы барыпты. Есікте жатқам ғой. Алматы қалалық полициясы оларға жаңа ұсыныс жасап, Алматы қаласына уәкіл ретінде олар мені тергеді. Сол тергеу қысқа нұсқа болды. Шыңғуат Байжан телефон арқылы қатысты карантин кезінде. Иә, оны білем. Сол кезде сол Шыңғуатқа сөйлескен едім, как раз сол уақытта сөйлескен едім. Ол кездегі жазған арызы біреудің мүлкіне заңсыз иелік ету деген бап бар екен ғой. Ол қандай мүлікке иелік ету? Дұрыс. Бұлар компьютерінен даулап отырмын сонда? Біздің YouTube каналымызды тартып алды. Деп жазып дер бол Дәулетбек пен Қайрат Байтоны. Біздің YouTube, Facebook каналдарымыз біздікі, камера біздікі болатын. Сосын жаңағы офистегі суреттерді алып кетті. Сосын біз сотқа, полицияға түсіндірдік. Одан кейін арнайы Алматыға алдырып, карантин кезінде карантинді бұзып тұрып Алматыға кірдік бәріміз. Содан түсіндірдік. Біріншісі YouTube канал 2013 жылы тіркелген. Қараңдар YouTube-ке кез келген адам кірсе тұрады. Тіркелген уақыты 2013. 2013 жылы ол Ербол Дәулетбек пен Қайрат Байтолла YouTube-тің не екенін білмейді. Ата жұрт деген ұғым жоқ ол кезде. Қытай геноцид бастамаған кез. Сонда ол қалай онікі болады? Сонда бәріміз бірігіп бір көмек жасадық, волонтерлық көмек, мысалы Арыста, басқа жерде, су жағы. Сонда бірлесіп сен машинаңмен, мен машинаммен бардық. Артынан ортамыздағы біреу Арысқа көмек деген ұйымды тіркеп алса, сенің машинаң сол ұйымдікі болып кете ме? Ол кезде мен машинаммен ұн тасыдым, көмір тасыдым, елдер камерасымен келді, мынау той түсіріп жүрген камерасымен келді, анау компьютерімен келді, сөйтіп жанталасып жан жақтан жиналдық. Сонда Ербол тіркетіп алды деп бәрі сонікі болып кете ме? Деп полицияға логиканы айтып едік. Полицияның өзі мынау заңсыз ғой дейді. Соткіні ашып тұрып көрсеттік, міне 2013 деп тұр. Қазір ол YouTube канал біздікі емес, шұқылау көбейіп кеткеннен баяғыда сол мен ұсталмай тұрып ғалым оны Түркиядағы жаңағы Бәбі Сәлем дейтін кісіге қанша мың теңге, бірде мың теңге сатып жүрген ол. Әрбір деген ғалымның жеке кәнәлі болған ол. Енді сатып жүр, шетелде тұр, ал не істейсің онда? Барын тартып аңдар дедік. Сонымен ол қалды. Заңсыз мүлікке дегенде біз айттық, міне мына фотолардың егелері. Ол фотоның егелері барды да, бұл фото сендерде тұрмау керек деді, алып келді. Оны не істейсің? Барыңдар онда. Фотоларын заң жүзінде бекітіп пе, әрбір арызданушы фотосын Ерболда тұруы керек деп. Ербол оларға сатқындық жасаса. Сонымен полицейлердің өзі сол істі не қысқартқан жоқ, Нұртай. Қызық болғанда мына іс қысқарса, қысқарды дейді ғой. Қысқартқан жоқ, қысқарған жоқ. Ол аяқсыз. Қылмыстық негіз жоқ деп қысқарту керек қой. Ол былай, ана Еуропада бір бірдеңе қылышы деген бір қылыш туралы аңыз бар еді ғой, ана кез келген уақытта желкеңді қиып түсетін бір батыстық бір аңыз бар. Өздері сөзде ғой. Ол біздің мойнымызға ілінген қылыш болып тұр. Кез келген уақытта біз қылдан тайсақ, сол қылышпен мойнымызды іліп жаңағы шауып түсетін Дамокл қылышы дей ма, бірдеңе деген қылыш, сөйтіп іліп қойды біздің мойнымызға. Оны қысқартқан жоқ. Иә, оны официальный түрде бізге мына іс қысқарды, мынандай арыз жазылып еді, мынандай тергеп едік, мынандай қысқарды деген әңгіме айтқан жоқ біз. Бұл бір. Екіншісі, жаңағы менің үстімнен көкдамбал дегенді қозғады. Оны төрт адам жазған: Қыдырәлі Ораз, Ырысбек Тоқтасын,
Сосын Қазақстанда Қытай диаспорасы ұйымының басшысы Мұқан Мамытқан, сосын Ербол Дәулетбек пен Қайрат Байтолла бар. Олар со көкдан бал сөйтіп жаңағы намысты қорғап қой 174-ші бап бойынша қоғамдық араздық тудыру деген баппен 10 жылға соттыңдар деп арыз жазған. Төртеу. Сөйтіп ол тіл лингвистика бөлімінен өтпей қалды деп маған қағаз келді. Бұл арыздары лингвистикалық сараптамадан өтпей қалса да, бітеді қызық ол қағазды мен саған жіберіп бере аламын. Лингвистикалық сараптамадан өтпей қалса да, осы туралы тергейміз кел деп Алматы қалдырды. Соныменен ол да қысқарды ма, қысқармады ма, ол да далада қалды. Ол да сол кез келген біз бір көңілдеріне жақпай қалғанда қайтадан езіп қыртатын әңгіме болып базада тұратын сияқты. Содан аяқ астынан ол екеуісі далада қалып, енді аяқ астынан осы жолы жаңа Ербол Дәулетбектің арызы бойынша бұлар заңсыз бізге кедергі жасады, айтты бітті деген арыз бойынша осы алтауымызға қайтадан әкімшілік іс қозғалып тұр. Иә, в общем, бізде жаңа 295 па бір деген бақ бар екен ғой, түнде қағазында жарияладық қой. Жаңа тіркелмеген ұйымның жаңа тіркелмеген немесе мемлекет жаңа заңмен тыйым салған ұйымның жаңа жұмысына қатысу деген бір сұмдық бар екен ғой. Осылар ғана менің үстімнен бір қылмыстық іс, екі әкімшілік іс. Ал қалған бесеудің үстінен жаңағы екі әкімшілік іс. Бірақ ана жаңағы алдыңғы айтқан қылмыстық іс пен әкімшілік іс не қысқарды, не қысқармады, полиция үндемей отыр. Енді қызығы, Нұртай, ең сұмдығы. Бұл енді әкімшілік іс, иә, мысалы. Коридорда темекі шегіп қойсаң да әкімшілік іс. Бұл істі Астанадан, МВД-дан жаңағы аты есім Айдарбеков Ерлан деген жігіт арнайы келіп тұрып тергеді бізді. Астана қаласынан. Министрліктен келіп тергеді. Сосын менен Мұхтар Шаханов туралы әлеуметтік желіде көп айтып кеттіңіз ғой дейді. Не болды? Ол заңға қайшы ма дедім. Әлде заңмен қорғала ма ол кісі дедім. Арнайы. Міне, онда Фейсбукымда жаздым. Сосын әлеуметтік желіде ақпарат аударып сөйлеп тұрмын. Сіз жаңағы осындай деп, қысқасы менің әлеуметтік желідегі мәселемді сөйлесу үшін министрліктен кепті жаңағы Айдарбек. Себебі мен соңғы кезде саяси сараптаманы өкіртіп жатырмын емес пе? Ең көп дегенде бір күнде 10 рет сөйлеген кезім болды. Жай кезде екі рет, бір реттен сөйлеген. Сөйтіп бұл әкімшілік ісін қысқасы бір ақ ауыз сөз, Нұртай, саяси мотивация болып тұр ғой бәрі. Енді сот өткенде онлайн болмай қалды. Өткенде маған сот өтті, маған. Өтті ма? Орысша сұрады. Орысша болды деп, ақаяғы кейінге қалған сияқты болды ғой. Кейінге қалдырамыз деді, сонымен жоқ әлі. Сотты күтіп отырмын. Әлі хабар жоқ, а? Ауылға бар қымыз ішейік десек сигнал жоқ ол жақта, сот ол кезде хабарласып қала ма деп, қашан болады деймін, сот ашыңдаршы пожалуйста деп жылап еңіреп жүрміз қазір. Қалманға да сөйткен, қалманға да сот кейінге қалады деді. Бекзатқа да сотты өткізді де сонымен артынан жарайды деп, не айтасыз, не айтасыз дейді сотшы. Видеосы тұр ғой, ана каналға сап қойдық. Сон Бекзат айтты, Шыңғуат айтты, болды, болды, жақсы, онда шешімі кейін болады деді, болып бітті. Мен өткенде кімге Қайратқа сөйлестім осы қатысты. Оларға айтады, Қайрат айтады, біз анау осы қазіргі ұйымның үстіне қатысты. Біз ол жерде Сережанның атына таққан жоқ, біз Бекзаттың ғана атына тағамыз деп. Жоқ, менің атым тұр. Бекзат ол кезде Сережан істі болды, не болды, араласқан жоқ. Бекзат басқарып отырған соң Бекзаттың ғана атына қадағаны. Біздің қатысымыз жоқ деп олар жазды. Мен қай күнде оған звондадым. Арыз жазғандарың рас па деп. Десем жоқ, біз Сережанның атына таққан жоқпыз деп олар ақталу ғой. Ақталу ғой.
Энди бу жерде эки ак түрлүү вариант бар. Алардыкы бири акталуу, экинчиси алар жазбаса жазбаган чыгар, бирок биздикилер косуп жиберди. Экинин бири го. Солай болгон, айтып бирге жүрдүк те. Ие. Алар сөйтөт, биз Сержанды коскон жокпуз, биз виза кастан жазганбыз, рас. Аны мойндойбуз, бирок Сержанды коскон жок Ой, эки түр. Мен айтам го, баягы, бен жылы 2 жыл бирге жүрдүңдөр, бирге иштиңдер, бирге чыктыңдар. Ии. Энде көрсүн жолдор эмне дейм го? Ага, дурус сурак. Дурус сурак го. Энде мен бир жагы, мен телефондукта го, энде кай бир жетип турсун. Мхм. Тоймун. Кандай бир жер жанысын жазган жокпуз деп. Логикага, энде адамдык этикага типти кас мал экеш малда бир корадан чөп жеген малын сойго алекет барсам аңырайды го, маңырайды го. Ии. Булардыкы жаксы бир адамдын акылына сыймайтын кылык болду энди. Ол Серикжанга жазбады дегендер менче сол эки ак түрлүү вариант. Жазбаса жазбаган чыгар, биздикилер косуп жиберди. Бирок менин үстүмдөн акимчилик иш козголуп, кагаз келдик кадимгидей. 100%. Жана ул аны министрликтен, МВД-дан, Астанадан ушуп келип бизди тергеп кайтты го. Сонун актылап бир нети коеюнчу деп кабарлашкан го. Жазбадыңдар ғой өстіп, активист Серикжандарды өстіп қыспақ қалып жатыр. Соны өткенде осы бесте сот болатын кезде мен Прагаға жібердім. Аха. Олар үндемей қойды. Өткеннен кейін звондайтын маған. Осыны қайта нақтылашы. Мен айтамын деп жүрген соттың уақыты өтті. Жаңалықтан кетіп қалды. Енді қайтадан бір мақала қылу, бір сараптама жасау керек болса не етейік дегенмін. Содан мен сот әлі жүріп жатыр. Мысалы, осы мәселені қазір енді Прагаға жазып жіберемін. Осындай жағдай үш мәселе. Бирок экөө азыр белгисиз тергелген иш козгон козгомонбуз энди биз аны анан неге жибереміз осы Алматы қалалық соту ғой иә әкімшілікте да қылмысты да козгаган ие сол ие ана медеу аудандық наурызбай қабанбайдың қиылысындағы медеу аудандық полицияда медеу аудандық полициясынан иә енді ана іс қысқарды ма қысқармады ма сіз шыңғуат қызбандап конкретный жауабын алыңыз бізде қазір мынандай бір дүние болды ауызша саған бүйтіп айтып қойып қағазда жоқ сөйтіп қоғыңды шығаратын бір не қалыптасып қалды дәстүр іс қысқарды десе іс қысқарды деп ресми қағазды қолымызға бермей ма жоқ оны баяғы оны кез келген уақытта мойныңды тілетін қылып запасқа сақтап тұрады екен ғой баяғы сөз тыңдамай қылдан тайып бара жатсаң жоғары жаққа ұнамай қалсаң баяғы ол кезде енді жаза қойшы ойбай Ербол Қыдырәлі Бергел тағы бір арыз жазыңдаршы десе олар да жаза бермейді ғой халықтың қарғысынан әбден олар да жаңағы бет аузы түкірік болып болды сонда ана ескі арызды сақтап қояды екенде әшейін секеңмен ата жұрт қылдан тая бастағанда ана ескі арызды алып шығып 10 жыл бұрынғы о міне іс қозғалды дейді екен қайтадан біздегі қандай керемет ақыл парасат десеңші енді сатқын күнде шыға бермейді ғой жазды қойғанда жаза қоятын сатқын күнде шықпайды ғой айналдырған сол 3-4 сатқындары бар қолдарына түсіріп алған қалай елесе солай көнетін соның ескі арыздарын алып алып маған анау былтыр ноябрьде жазылған екен бір арызы соны карантиннің кезінде қозғады ғой маған себебі енді мен оны былай айтамын Нұртай өзіңе сол кезде әгібір парламенттік сайлау болады деп әгі Нұрсила сияқты әртістер партия құрамыз деп сөйтіп бір ойын көбейіп кетті ғой әгі ел жұрт дүрілдеп анау партия құрушы әгі мамай ма еді біреу шығып сөйтіп сонда олар бізге де бір адамдар шықты сендер партия құрсаңдаршы ақ көк дейді ей партияңды аулақ біз сол қытайдағы 3 миллион қазаққа қорған болсақ сол жеткілікті біз саясатқа кірмейміз баяғыдан ұстанымымыз сол саясаткер емеспіз біз жай кәсіпкер мұғалім жаңағы жеке саудагер сондай жігіттерміз партияңа кірмеймін сөйтсек сол негізі ана біздегі политтек жаңағы технократтар жоғары жақта отырған халықтың ортасында беделді жаңағы оның үстіне әгі әртіс емес сызған сызықпен жүрмейтін сөн шетелмен байланысы бар деген осы 3-4 фактор да мысалы біріншісі шетелмен байланысы бар екіншісі медиалық күш қуаты шетелмен күшті өздерінің медиалық қуаты күшті мысалы біздің енді әлеуметтік желіде қуаттымыз ғой артымыздан жаңағы тыңдаушы көп сосын жаңағы сауатты деген сияқты содан бізді партия құрып кетеді деп алаңдады ма екен әгі өздерінің маймылдары өту керек мына шынайы былайша айтқан кезде
Аңыра десе аңырап, аңырама десе тоқтайтын есектер керек оларға. Үр десе үрі, бүрме десе тоқтайтын иттер керек оларға. Біз сияқты жаңа Құдайдың табиғи жаратқан өз қалауымен, сөйлеп өз қалауымен тоқтайтындар ұнамайды. Оларға жаңа ұстайтын жері бар, кез келген уақытта сотқа сүйрей алатын, кез келген уақытта иттің баласы үнін өшір десе, үні өше қалатын маймылдар мен әртістер керек. Сонымен бізге кәдімгідей біреулер шықты, құрыңдар партия деп. Біз отказ бердік. Құрмаймыз да саясатыңнан аулақ. Біз тек сол 3 миллион қазаққа қалқан болып, ең соңында осы Қытайдың саясаты аяқтағанша тұрсақ болды. Одан ары қарай өзі тауға шығып, жылқы бағып кетеміз, қой бағып кетеміз дедік. Содан кейін сол ары шұқып көрді, адамдарын жіберіп, бері шұқып көрді. Сонымен қараса, құрып кетуі де мүмкін сияқты, жаңа маймылдар құра бастады. Содан кейін бізге кеп ана істі қозғай қойды да, ана жалақорларды дайын ғой енді өздерінің қолдарындағы, жаңа олар да маймыл болып отыр. Сонымен бізді істі қозғап, егер алда-жалда біз қауіпті болып партия құрамыз деп шошаңдап саяси сахнаға шыға бастасақ, міне қылмыстары бар деп бізге аяғымызға тұсау қоймақшы болды ма деген жаңа ойымыз бар да. Саяси ойын. Қысқасы бізді мына жаңағы маймылдары бар, басқалары бар, қытайшылдары бар. Жаңа томар досыңыз бар, бізді жоғары жаққа өте қауіпті бір ұйым билікке қауіп төндіреді деп әбден жаман көрсетіп қойған ғой. Содан олар бізді үрейленіп отыр бізден анығында. Мен томар ағаның үнісі жоқ қой, арызы жоқ қой. Жоқ, томар ағаң алдыңғы жол жазып, содан әбден жаңағы чаханыбы бар ең ауыр артиллериясыменен, ең ауыр жаңағы қырғындағы шойқындағы ракеталарымен шығып еді, сотта талмай қап, содан ағам білмеймін құсадан ішіп кетті ғой деймін. Мына Қытай құлақ алып жатыр ғой, ағам құсадан ішіп кетті. Ішіп кетті менше. Енді Қытай құлақ алып жатыр қазір міне. Қытайда экономикалық кризис өте қиын болып тұр ғой. 90% зауыт сыртқа тауар шығаратын тоқтады, доллар мен юаньның қатынасын үзді, Гонконгтың мәртебесін алды, жаңағы нелерін мұздатып атыр. Міне екі күннің алдында Швейцария Қытайдың жаңағы 20 мың миллиард доллар ақшасын мұздатуымыз мүмкін деді. Ал міне енді Қытайың өлім аузында тұр, тек соңғы несі ғана қалды, тұяқ серпуі ғана қалды. Томарға берілетін неде азайып қалған шығар жаңағы. Білмеймін, ағам тыныш, әйтеуір ағам тілтегіне беретін өркешкерекбітті ғой. Ол енді қашуды ойластырып жатқан шығар, енді Кубаға қаша ма, солтүстік Кореяға Ким Чен Ирдің қасына қаша ма, бір жаққа қашуды жоспарлап жүрген шығар енді. Демократиялық елдерге қашса ертең ұстап алып келіп соттаймыз ғой оны. Қаша алмайды ғой. Солтүстік Кореяның елшілігіне барып баспана сұрап жүрген болуы мүмкін, саяси баспана. Мен Маркстың адал ілесушісімін, маған баспана ілімін жалғастырушы деп па? Жөн секі сол мән жайды біліп қояйын деп хабарласқан ғой. Жақсы жақсы, рахмет. Қазір енді осы мәселелерді жазып жіберемін, программа дейді екен. Жақсы жақсы жақсы. Қысқарды қысқармадыны шын қуаттан әбден анық та, енді жүрнәлісің ғой. Енді саны полициядан кәдімгі өзің аяғыңмен тозып отырып барып, қысқарды ба қысқармады мана Серікжанның үстінен қозғаған қылмыстық іс? Әгер заңсыз екі қылмыстық іс, бірі жаңағы 174 бойынша көкдамбалы, екіншісі заңсыз мүлікке иелік ету деген, ол да сұмдық қылмыс. Енді біреудің барып бірдеңесін тартып алу деген сол қане қысқарша қағазға не көрсет деп тұрып сұраңдар. Ол баяғы мойнымызға іліп қойып тұрмақшы. 10 жылдан кейін егер осы жаңағы система тұрса, 10 жылдан кейін де алып шығып жаңараның 2019 жылы мындай арыз жазылып еді деп соттауға дайын тұратын сияқты. Жақсы Нұртай, онда жақсы секе, жақсы, аман болайық. Аха, аман болайық. Жарайды.